Хабарымызды жалғастырамыз. Әкімдік пен мердігер арасында жасалған кейбір келісім шартта кепілдік мерзімі көрсетілмейді. Мұны құзырлы органдар анықтады. Сөйтіп жол салған әлеметтік нысан құрылысын немесе басқа да жұмыстарды атқарғандар жауапкершіліктен құтылып кетіп отыр. Енді қалай мұның алдын алуға болады? Мамандар айтты. Тілшімізден білейік. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметінің мамандары өңірдегі мемлекеттік сатып алу порталының жол құрылысына қатысты жұмысына талдау жасады. Тексеру кезінде кепілдік мерзіміне қатысты кемшіліктер шыққан. Мәселен, Түркістан қаласы мен Бәйдібек және Қазығұрт аудандарында әкімдік пен мердігер арасында жасалған жалпы құны 850 миллион теңгені құрайтын 10 шартта кепілдік мерзімі көрсетілмеген. Бұл біріншіден тапсырыс беруші мен орындаушының ақша жымқыруына қолайлы болса, екіншіден мердігердің жауапкершіліктен жалтаруына оңай болатынын айтады. Сол келісімшарттарды анықтау барысында мониторинг нәтижесімен ұсыныс беріліп, аудан қала әкімдерімен басқарма тарапынан сол ұсыныс енгізіліп, кемінде күрделі жұмыстар құрылыс жұмыстарына 7 жылды, ал орташа жол құрылыс жұмыстарына 5 жылды кепілдік мерзімді енгізіп қойдық. Бұл дегеніміз құрылыс сапасына кепілдік мерзім болғандықтан мердігер тарапынан жауапкершілік артады, жолдың сапасы, құрылыстың сапасы артатын болады. Осылайша әлеуметтік маңызы бар нысандар мен жол құрылысының сапасын жақсартуға бағытталған кепілдік мерзімінің бірыңғай жүйесі белгіленді. Бұл жол сапасын жақсарту мен бюджет қаржысын үнемдеуге өз септігін тигізетінін айтады жолға жауапты мамандар. Бұл өз кезегінде тапсырыс үшін өте тиімді, себебі 10 жыл көлемінде нысанда қандай да бір кемшілік анықталған болса, мердігер мекемеге байланысты, мердігер мекеме өз қаражат есебінен қалпына келтіретін болады. Бұл айтарлықтай бюджеттің шығынын үнемдеп, мемлекетке жақсы пайда келтіреді. Жаңа жүйе жол салушыларға қалай әсер етті? Олар бұл жаңалықты қалай қабылдады? Біз жауапты мамандармен бірге Түркістан Шәуілдір бағытындағы 4 жолақты жолдың 3-ші бөлігінің құрылыс алаңына барып, мердігер мекеме өкілдерінің ойын білдік. Жолдың негізгі құжаттамаға сәйкес 5 жыл уақыты біздің жауапты мерзіміміз, ал уақытша тағы да уақыт созуы бағанағы гарантиясына өзгертуі, оны алда уақытта көре жатамыз. Жұмыс сапалы әрқашан технозормен және жол басқармасының лабораторияны тексерумен қабылдауымен рұқсатымен жасалып жатқан жұмыстар. Құрылыс басына жол активтерінің ұлттық сапа орталығының мамандары да келіп асфальт жабындысының қалыңдығын тексеріп көрді. Ұлттық сапа орталығының мамандары жыл басынан бері облыс аумағында жөнделіп жатқан жолдарға 100-ден аса тексеру жүргізіп, кеткен кемшіліктерді жоюға ұсыныс берген. Ақаулар мен кемшіліктер тіркелді. 19 кемшілік тіркелді. Қазіргі таңда оның екеуі жойылды, қалғандарында қазір жұмыстар атқарылып отыр. Материалдарды ауыстыру жұмыстарын жүргізеді. Асфальт жамылғысы болса, оны алып тастап, қайтадан салады. Түркістан Шәуілдір бағытындағы күре жолдың жалпы ұзындығы 64 шақырым, биыл ұзындығы 17 шақырым болатын 3-ші бөлігі аяқталады. Соңғы 4-ші бөлігі келесі жылы тапсырылады деп күтілуде. Айта кетейік, биыл облыста 244 нысан, яғни 1100 шақырым жол жөнделіп жатыр. Оның 368 шақырымы облыстық маңызы бар, ал қалғаны ішкі жолдар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 KZ, Түркістан облысы.